Түркістанда дала қырандары республикалық турнирі өтті. Жарысқа 10 облыстан тұла бойы бұла күш тарыған білекті палуандар қатысты. Олар 7 салмақ бойынша мықтыларды анықтады, толығыра қайдос егілікіп әңгімелейді. Патриоттық әуен зал тол адам жарысқа ерекше бояу сыйлады. Бұрын Астана қаласында ұйымдастырылып келген сайыс биыл алғаш рет Түркістан шаһарында өтуде. Жарыстың салтанатты ашылу рәсіміне қала әкімінің өзі қатысып, балуан жігіттерге сәттілік тіледі. Осындай біздің жас спортшыларымыз бірге, қаламыздың тұрғындарымен бірге чемпиондар қаласы болуға үмітіміз бар. Бұл бағытта қала халқымен бірге бірлесе жұмыс атқарамыз деген ниеттеміз, сенімдеміз. Осындай іс-шараны ұйымдастырып отырған ұйымдастырушыларға осы кездесуді пайдаланып отырып, қала халқының атынан үлкен алғысымды білдіргім келеді. Аталмыш турнир 2021 жылдан бері өткізіліп келеді. Бүгіндері бұл жарыс қазақ күрес әлемдегі ең маңызды оқиғалардың біріне айналып үлгерді. Жарыс тек үздік балуандарды боз күремде жинап қана қоймай, бабаларымыздың жауынгерлік өнерге баулитын төл спорттық ұлылығы мен тереңдігін көрсетеді, дейді жауаптылар. Қазақстан республикасының деңгейінде өтіп жатыр. Қазір 10 облыста өтіп жатыр. 10 облыс келіп қатысып жатыр. Дала қырандары атты турниріміз, республикалық турнир. Бұрада енді жастарды қазір бізде жарыс аз, дегенмен соған жігер болсын деп жаңа орындарға ақшалай қойып, қазір мынау қаланың әкімінің Нұрбол Тұрашбековтің қолдауымен осы дала қырандары жарысы өткізіп жатырмыз Түркістанда. Жалпы Астанада өтетін, бұл Түркістанда енді бірінші рет өтіп жатыр. Қазіргі таңда бірінші орынға 2 миллион теңге қойылып жатыр, екінші орынға 1 миллион қойылып жатыр, үшінші орынға 500-500-ден 4 орын қойылып жатыр. Жарыс. Дәстүрлі турнирге 10 команда қатысты. Жоғары деңгейде ұйымдастырылған сайыста әрбір спортшы барын салды. Боз кілемде белдескен балуандар әдіс амалдарын салып, шын шеберліктерін танытты. Нәтижесінде Түркістан облысы мен Жамбыл облысы үшінші орынды иемденсе, екінші орынды Шымкент командасы жеңіп алды. Ал бірінші орынды Қызылордадан келген балуандар еншіледі. Жарыс жеңімпаздарына қаржылай сыйлықтар табыс етілді. Айдос Игіліков, Талғат Елеубеков, Түркістан 24.